жергілікті билік органдары халыққа қол жетімді болуы тиіс, бірақ іс жүзінде олай емес. Сондықтан тұрғындардың жергілікті билік органдары жұмысының тиімділігін бағалау жүйесін пилоттық жоба ретінде енгізу қажет деп санаймын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Бар мәселен Ержан Жолымбетов Қосшы ауылдық округінің әкімін бұған дейін екі рет іздеп келген едік, төбе көрсетпеді. Әкім мырза бізді бүгінде күтіп отырған жоқ, бірақ күтпеген жерден әкімдікке кіріп бармақпыз. Бұл әкім бағдарламасы, мен Ақбөпе Тәңірберген. Қосшының проблемаларын мен жақсы білем, сондықтан ол жерде бөгелмей бірден Тайтөбеге шығып кеттік. Ал бұл жердегі бірінші проблема екі арадағы жолдың жағдайы. Жолдың нелері, кочкалар өте көп, грузовой машиналар көп жүреді, асфальттың бәрін құртып ұстады. И көшелердің аттары жоқ, ескі Тайтөбеде. Сендер қай жерде ойнайсыңдар? Біздің оның қораның артында не жерде ойнаймыз? Футбольдың поля салып қойдым. Тайтөбеге ме? Иә. Армандап жүрсің бе? Иә. Өмірдің қызығын мына үш бүлдіршін көріп жатқан сияқты. Салқын суда демалып жатыр екен. Сен неге түспей жатырсың? Сыймаймын ғой. Фатима апай мен ағамыздың 10 баласы бар екен. Әкімдік араса продуктымен көмектесіп. Иә, арасында көмектесіп тұр, бірақ та мына өзіміз үй салып отырмыз ма? Асфальт, бізге керек асфальт. Қалаға жол тартса, вообще. Қалаға жол тартса, асфальт тартпесе болды. Міне, көрініп тұр. Су тартамыз деп жерді надай қылып қазып қойған екен. Бірақ бұл жұмыстардан кейін бұл жерде көлік өтуі әбден қиындаған сияқты. Мынаны біз анау акиматтан мынау көрші ардағы екеуміз 70 тонна алған. Ана қиыршық тас. Жол тегсек өздеріңіз төсейсіздер ма? Өздеріміз төсе сол төсейік дегенбіз, енді басқа нешеме. Сонымен осылай міне өз машиналарымызбен тасыдық. Енді акимат берді мынау дерсованы, бірақ енді мынау дерсуа өтіп болмайды ма негізі жолға. Өте ірі тастары, иә? Иә, мынау жол жоқ, бәрі ойылып ойылып қалған Тайтөбеде. Әкім мырзаны іздеп әкімдікке келдік. Біздің алдын ала білуімізше ол кісі қазір іште. Сіз біздің бағдарламаны көрдіңіз ғой, эфирге шыққан? Көрген жоқ. Астына сіз комментарий қалдырдыңыз Инстаграмда өзіңіз. Көрдіңіз, иә? Тұрғындар айтады, сіз әкімдікте отырмайды дейді. Видите же, вот сижу же. Біз екі күн келдік. Екеуінде де сізбен жолы қалған жоқпыз. У нас ежедневно в неделю раз приезжает телевидение. Проблем нету, мы встречаемся. Қосшыдағы жол мәселесінен бастайық. Так, биыл бірінші очередь жасайды. Бірінші очередь кіргенде екі жолды жасайды. Астана жолы жасайды и Баубек Батыр деген. Мына көше, міне Астана деген көше. Мына республика көшеге шығатын жол. Биыл бастаған жолды жасап жатыр міне подрядная организация. Біздікі міне отвал мына жерде. Мынандай батпақпен өте алмайтын көшелерге көңіл әлі бөлінбей ме? Көше ең бірінші магистральный жолды салып аламыз. Сосын поперечный. Оған кейін көшесіз. Кейін көшесіз. Жергілікті тұрғындар ең нашар көше деп санайтын осы Абай көшесі. Біз әкімді осы жерге ертіп келдік. Міне улица Абая. Абай көшесінің көлемі 3 шақырымда. Ең үлкен көше осы. Бүгінгі күні 1,3 миллиард теңге қарастырылып отыр. Қазір байқау жұмыстары жүргізілуде. Жағдайы нашар Мақатаев көшесі биыл жоспарға енген жоқ. Қосшыда тұрасыз өзіңіз. Су ішесіз ба? Осы жердің суын қайдан алып ішесіз суды? Суды краннан алып ішеміз. Таза ма сіздің үйдегі су? Таза. Проблема шешілген нәрсе. Шешілді ма? Иә. Барып көру керек оны. Пожалуйста, барсаңдар, барып көрсетейік. Дейін краннан су ішу мүмкін емес болды. Енді 17 наурызда бұл құрылғыны орнаттыңыздар, ішуге болады. Иә, қазір енді
Уақыты келіп, салынып болғаннан кейін, қазір таза су келіп атыр. Потому что люди еще до сих пор... Жұрт судың сапасына сенбейді. Сондықтан дүкеннен тасып, шуға үйреніп қалған. Оларға краннан су алып, шу таңсық. Ал біздегі су тап-таза. Судың мәселесі осымен толық шешілді ме? Шешілді ме? Шешілген, я судың мәселесі проблем жоқ. Шешілген, да. Су таза. Мектеп мәселесі бар қошыды. Биыл екі мектеп салып отыр. Бірінші мектеп мына республика 90-да салып отыр. Биыл бұйырса оны беріледі 1200-ге. Тағы бір орын алғанбыз жетіміз. Лесной поляна жақта. Биыл тоже басталады. Жұмыс өте көп. Қосшыда ең біріншіде ол несанкционированный мусор деген. Бізге коммунальный хозяйство керек. Енді қазір мында Қосшыда 50 мың қалып тұрады. Коммунальный хозяйство жоқ мында. Қыс бойы тоңып шықтық дейді халық. Жылу мәселесі бар. Жылу туралы енді биыл реконструкция болады котельна. Үш котел бар. Солар жөндеп биыл проблем шешілген сол үшін. Көшелер жарықтандыру мәселесі бар. Освещение туралы проблем жоқ қой бізде. Тура осы әкімдіктің жанынан жылу трассасы өтеді. Бірақ мына жердегі жерлер оған қосылмаған біз. На сегодняшний день. Бүгінгі күні жүйеге жеке меншік үйлерді қосу мүмкін болмай отыр. Биыл қазандықты қайта жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Содан кейін ғана жеке меншік үйлерді қоса аламыз. Проблема болмайды. Қосшы ауыл ғой. Ауыл еді. Мал ұстауға болады ғой. Мал ұстауға болады. Бірақ мал бағатын жер жоқ дейді тұрғындар. По поводу земли. Жер бойынша ауылдық әкімдік тек қана ауылдың төңірегіне жауап береді. Ал ары қарайғы жайылымдық жер ауданға қарайды. Қосшыдан шығып Тайтөбеге баратын жолмен жүргенсіз ғой жалпы өзіңіз, е? Қандай ол жол? В этом году планируется. Биыл сарқырама көпірі арқылы өтетін жолды жөндеу басталады. Қосшыдан Тайтөбеге баратын жол түзеледі, жоспар бар. Тайтөбенің шың қазып кетті дағы, оны тегістеген жоқ. Шұңқыр. Да, это мы неоднократно говорили. Біз бұл мәселені мердігерге бірнеше рет айттық. Тапсырыс беруші Целиноград ауданының құрылыс бөлімі. Карантиннен кейін 11-нен бастап олар бұл шұңқырларды тегістеуге техника жібереді. Қосшы ауылдық округінде интернетпен жағдай қалай? Интернет не совсем у нас. Интернетіміз нашарлау, ол да шешіледі. Келесі жылы жоспарда. Бізге Қосшының тұрғындары бір ай бұрын келген кезде бұл жердің мәселелерін саусақпен тізіп санап берген өте көп болған, бірақ әкімге келсек сіз проблема жоқ дейсіз. Любой вопрос шешіп аламыз. Любой вопрос. Любой вопрос, да. Сізде барлық мәселе келесі жылы шешіледі екен, е? Шын ба, сенейік па, сенбейік па? Неге сенбейсіз? Сенесіз. Сені көріп олар. Қосшының тұрғындарының қанша проценті сізді таниды? 90% таниды шығар. 90%. Бірақ біз тұрғындармен сауалнама жүргізгенде бірде бір адам танымаймын деді. Жаңағы танымайтын 10%-ке кезіккен шығарсыз. Жақсы. Тұрғындардың қанша проценті сіздің жұмысыңызға риза деп ойлайсыз? Басым көпшілігі риза деп ойлайым. Әлеуметтік желілерге кіріп оқысаңыз жұрт жазып жатыр. Біз әлеуметтік желілерге анализ жасап шықтық, тек қана шағымдар жазады екен тұрғындар. Сіздің жұмысыңыз ешкім мақтап отырған жоқ. Неге? Я думаю, большинство. Қосшының әкімін танисыз ба? Нет, вообще не знаю. Нет. Міне осы кісі. Бұл жаңағы 10%-ке жататындардың бірі шығар, иә? Иә, осы жақта, иә. Қосшының әкімін танисыз ба? Танымаймыз. Ержан Жолымбетов мырза, міне. Қосшының әкімі. Танысқаныма қуаныштымын. Қосшының әкімін танисыз ба? Жоқ. Танымайсыз ба? Вообще даже аты жөнін де білмеймін. Мына кісі біздің Ержан Жолымбетов деген біздің қосшының әкімі. Мен білмеймін енді. Қосшының әкімін танисыз ба? Жоқ, жоқ, танымаймын. Танымаймыз деп жатыр ғой сізді тұрғындар. 10% шығар. Жаңағы 90% танитын шығар. Сонда да берілмейсіз, иә? Жоқ, солай ғой енді. Қосшының әкімін танисыз ба? Мына кісі ғой. Вас әкім узнал, вы знаете? Да, да, конечно. Әкімді білесіз ба? Нет, тоже не знаю. Міне, Ержан Жолымбетов сіздерді әкімдеріңіз. Теперь будем знать такой маски, да? Әкімді танисыз ба Қосшыны? Жоқ, жоқ, жоқ. Әкім танисыз ба Қосшыны? Танымаймын, танымаймын. Ержан Мақсұтұлы сіздің мына жігіттерден басқа ешкім танымайды, екі жігіт өзіңіз білетін. Әкім танисыз ба? Знаете меня? Ну, это наш әкім Ержан Мақсұтович. Дайындап қойыпсыз мен келгенше өзіңіздің таныстарыңызды. Жоқ, міне мына кісілер ме танисыз ба? Конечно, каким районом? Не тындырдыңыз осы уақыт ішінде? За полтора года. Бір жарым жылда 80 көшені жарықтандырдым, шамдарын ауыстырдым, бұрын жарық болмаған 5 бағдар шамды ауыстырдық, округте жол белгілерін қойдық, екі көшеге тас төседік.
халық проблема көп дейді, әкім жоқ дейді. Қошының мәселелері башшысы айтқандай, оңай шешіле қалса игі.